Мен Қалымбетова Күлән Жантемір қызы, Қызылорда облысы, Қазалы ауданында, Карл Маркс совхозы, қазіргі Бекарыстан би совхозында 57-ші жылы дүниеге келгенмін. Сол 73-74 жылы оқу жылы 10-ші класты бітіріп, осы Қызылорда қаласындағы Мәншүк Мәметов атындағы училищеге келіп оқуға түстім. Сол 4 жылында мен керемет деген мұғалімдерден білім алдым. Әлі кезге дейін қуанам сол. Ол кезде белгілі ақын Сәнімгүл Желдербаева, Шетенина дегендер, өзімнің кураторым болған Клавдия Макарова дегендер, әуіп деген ағайлар. Енді оларға айта берсем саны шексіз. Ол кезде сол педучилищені басқаратын директорымыз Ырысбекова Ұлмекен деген апай болатын, өте әдепті, білімді, сауатты, өз сымбатты әйел болатын. Сол кісіге де қарап үлгі алдық, сол кезде мұғалімдерге қарап үлгі алдық. Ол кезде ер балдар мен қыз балдарды араластырмайтын, тұрмысқа шығуға болмай. Біз 4 жыл бойы да күллі ғана қыздармен оқып білім алдық. Енді сол бітіргеннен кейін облыстық филармонияның құрылғаны 2 жыл болған екен. Сол кездегі директор Дүйсенбі Дүйсенбаев деген бізді конкурстан сол облыстық филармонияға әншілікке шақырды. Мен қазір сол салада 40 жыл болды жұмыс істеймін. Бірақ сол 40 жылымның ішінде сол педколледжден бітірген білімім маған керемет көмек жасады. Қай адамға бармасам да сол менің білімімді сондай мекемеден, сол училищеден Мәншүк Мәметовадан бітірген екенсің, ой, олардың шәкірттері сұмдық жақсы болады деген кіл ғана жақсы сөздер естіп жүрдім. Сондықтан да мен сол педучилищенің мұғалімдеріне, ұстаздарыма басым дейіп әр кезде тағзым етемін. Сонымен бірге педучилищені қаншама керемет түлектер бітірген, кәдімгі қазақтың бұлбұлы, біздің мақтан шерлесіміз Мадина Ералиева, Заруха Әлімбетова деген әншілер, Бақыт Аитова деген бар, қазір Екезу, Ақтөбедегі Екезу театрының актрисасы, Жамал Жожақсынова деген Нұргүл ансамблінде, ол орыс тілінде жүргізетін, мен қазақ тілінде жүргізетінмін. Керемет-керемет беші қыздарымыз болып, бірақ ол кезде осы педучилищеге, осы жергілікті біз сияқты кісілерден көрі, Өскеменнен, Талдықорғаннан, Батыс Қазақстаннан сол жақтың студенттері келіп оқитынды ғой. Ол кезде группада жарысып оқимыз. Жаман кім оқиды, кім 3-2-лік алады, ол кезде жұмыстан, сабақтан шығарып жүреді. Бізде әр қайсымыздың жанымызда аңдып отыратын кандидат деген болады. Біздің сабақ үлгіріміз нашарлап кетсе, кандидатты біздің орнымызға жіберіп қояды. Сондықтан да біз сол кандидат біздің орнымызды алып қоймасын деп күні-түні дайындалатынбыз. Орыс тілін білмесек, таң атқанша сол орыс тілін жаттап алатынбыз. Сондай білімді қуып жастар оқыды ғой енді. Соны әр кезде осы Мәншүк Мәметов атындағы қыздар педагогика училищесінің түлегі болғаныма мақтанып, әр кезде айтып жүремін.